Павлодарда жаңа заманауи этнотоптың тұсауы кесілді. Кербез деп аталатын трио қазақтың әсем әндерін домбыра, жетігенмен әрлейді. Тұсаукесерге барып келген тілшім жалғастырсын. Жаңадан құрылған кербез тобының аққуке. Топ құрамында өркен қайыргелді қызы Раушан Абылайқызы, Жүсіпі бар. Өнерлер олар домбыра, жетіген, қылқобыз, саз сырнайда ойнайды. Кербез заманауи этнотобы десек болады. Себебі біздің ұлттық аспаптарымызда, өзіміздің көмеден жеткен аспаптарымызда ойнап, және оны заманауи музыкаға лайықтап орындаймыз. Бұл қыздардан құрылған топ болғандықтан, сонымен қатар кербез деген атауы өзінің әйел болмысының жан-жақты көрсететінін және сипаттайтыны болғандықтан сондықтан кербез деп қойдық. Енді оны біз өзіміздің орындап жатқан музыка арқылы жеткізерміз деп ойдамыз. Топ мүшелері халықаралық республикалық байқаулардың лауреаты, яғни өнер, сахна деген дүниелер кербездік аруларға таңсық емес. Айта кетейік, кербез триосы Шаңырақ орталығының кезекті жобасы. Әрқайсының өз ісінің кәсіби маманы, консерваторияны академия бітірген, былайша айтқанда өте 8 қырлы бір сырлы қыздар. Сол енді біздің жалпы мақсатымыз Шаңырақ орталық тек қана барша облыс ауданымен емес, онымен қоса ішкі өзіміздің творчествомызбен айналысайық деген ниетпенен осындай топ құрылып жатыр. Жаңа музыкалық топ Құрманғазының Нұрғиса Тілендиев, Еспай күйшілердің шығармаларын тамылжыта орындайды. Алдағы уақытта топ композиторлармен жұмыс жасап, авторлық әндерін көпшілікке ұсынбақ. Самал Қалиқызы, Алексей Бекедов, ертіс ақпарат.